Екібастұз қаласының әкімі Аян Бейсекин денсаулық сақтау нысандарының жұмысымен танысты. Соның бірі нөмірі бірінші дисконт емханасы. Қазір басшылықтың бар күші жас мамандарды тартуға жұмылдырылған. 11 учаскінің ішінде қазіргі таңда жалпы тәжірибелік дәрігер қызметіне 2 бос жұмыс орны ашық. Как планируется закрывать? Какую работу здесь вообще? Совмещение? Нет, совмещение нас... это не панацея. Но мы сейчас договорились. Сейчас, да, у нас с этого, с института, она вот интернатура проходит, следующий год планирует. Дәл осындай мәселе екінші емханада байқалады. Мекеме басшысы медицина түлектері көбінесе ірі қалаларды қалайтынын тілге тиек етті. Привлекаем, стараемся, но у нас вот в прошлом году на начало года были кадры, но кто замуж вышел, уехал, кто еще по семейным обстоятельствам переехал. На сегодня у нас опять вот такой дефицит. Бұдан кейін әкім орталық ауруханаға аттанды. Қала әкімі Екібастұзда донорлық қан алу мүмкіндігін қарастыру міндетін алға қойды. Бүгінде бұл процедура облыс орталығында ғана жүзеге асырылуда. Значит, только областного значения. То есть транспортировки крови, компонентов крови занимаемся сами. Единственное, мы не занимаемся заготовкой. Аян Бейсекин қалалық аурухананың кабинеттерін аралаудан кейін әлем балаларды оңалту орталығында болды. Орталық 30 орындық. Мұнда балалар сабаққа тегін қатысады. Балалар қарапайым өзін-өзі күтуді үйренеді. Қазір мүгедектер арбасын көтеруге арналған жедел саты салынуда. Рейд қорытындысы бойынша қала басшысы алға қойылған міндеттер мен оларды шешу жолдарын айтты. Ал басқа нысандармен шахар басшысы кейінірек танысатын болады.